Алматыға поездка, Алматыға 19 күн қалды. Алматыға 18 күн қалды. Алматыға 17 күн қалды. Алматыға 16 күн қалды. Алматыға 15 күн қалды. Алматыға 14 күн қалды. Алматыға 13 күн қалды. Алматыға 12 күн қалды. Алматыға 11 күн қалды. Алматыға 10 күн қалды. Алматыға 9-ақ күн қалды. Алматыға 8 күн қалды. Алматыға 7 күн қалды. Алматыға 6 күн қалды. Алматыға 5 күн қалды. Алматыға 4 күн қалды. Алматыға 3 күн қалды. Алматыға 2 күн қалды. Туған күнімен. Алматыға 1 күн қалды, достар. Бүгін біз Алматыға баратын боламыз. Сағат бізде қазір 6-дан 23 кетіпті. Қазір біз, короче, достар, кайф. Ең бірінші шаш өруден басталды. Екінші біз тамақ іштік. Пойызда кездесеміз, достар. Ал үшінші болса, киімімізді ауыстырамыз. Всем пока. Сосын біз қазір жолға кетеміз. Мына жақта біз пойыздамыз және де әлі пойызда жүріп келе жатырмыз. Осы кезде сағат 6 болған және де бізге әлі Алматыға жетуіміз үшін 4 сағаттай, 3-4 сағаттай қалды.